Ассаламу алейкум, құрметті достар, құрметті көрермендер. Сіздер Homesters KZ арнасының ең алғашқы қазақ тіліндегі шолуына қош келдіңіздер. Я, бүгіннен бастап тұрғын үйге деген шолуларды біз тек қана орыс тілінде емес, енді қазақ тілінде де түсіретін боламыз. Алғашқы шығарылымды, достар, біз Blitz жауап форматында түсіруге шештік. Яғни бүгін біздің сұрақтарымызға жауап беретін кісі BI Group компаниясының өкілі прораб Ернар Сәғиев мырза. Олай болса, құрметті достар, комментарийларымызды, лайктарыңызды аямаңыздар. Ал біз болса, біз бастаймыз. Art Residence BI Group компаниясының заманауи форматтағы салған тұрғын үйлердің бірі. Қаламыздың экологиялық таза аудандарының бірінде орналасқан тұрғын үй өзінің ерекше дизайнымен, сұлу сәулетімен назар аудартады. Сонымен қатар, үйлердің панорамды балкондарынан қаламыздың көркі Іле Алатау тауларына керемет көрініс ашылмақ. Жұмыстары толығымен аяқталған. Бірінші кезек бойынша өткен жылдың 90 айында құрылыс жұмыстары аяқталды. Ал екінші кезек бойынша 2009 жылдың ақпан айында құрылыс жұмыстары толықтай тамамдалып, үй иелеріне салтанатты түрде кілттерін тапсырдық. Үй бизнес санатқа жатады. Үй қабырғалары монолиттен. Пәтерлердің ішіндегі материалдар ол қызыл кірпіш және газоблок. Сегіз блок, ол дегеніміз бірінші кезекте екі үй, ал екінші кезекте алты үй. Әр үйде бір подъезден, әр этажда, әр қабатта төрт пәтерден қарастырылған, ол дегеніміз бір бөлмелі, екі бөлмелі және үш-төрт бөлмелі пәтерлер. Пәтерлер толығымен салынып бітті, жалпы саны 305 пәтерлердің. Пәтерлердің жоспары өте қолайлы істелген. Әр пәтерде лоджия бар, және кейбір квартираларда выносной балкондар бар. Пәтерлер 46 шаршы метрден басталады. Ол бір бөлмелі пәтер, ал төрт бөлмелі пәтерлер 136 шаршы метрден аяқталады. Кешенде бірнеше лифт қарастырылған, ол дегеніміз жүк тасымалдайтын және жолаушы тасымалдайтын лифттер. Лифтің маркасы Mitsubishi, өте сапалы лифттар. Ең алдымен олар орналасқан орнына байланысты. Жақсы жеке секторда орналасқан, екіншіден пәтердің санатына байланысты. Яғни классына байланысты баға қойылады. Кешен толығымен қоршалған және де балалар алаңы қарастырылған. Сіз үй шаруасымен алаңсыз айналысып, балаңызды ойнау алаңына жібере аласыз. Көлік орындары 259, автотұрақ 2 қабаттан тұрады, және де автокөлік орындары әлі сатылымда бар.
демалыс мүмкіндіктерінен шектеулі азаматтарға әр подъездің алдында кіреберісте пандустар қарастырылған қозғалыс амалдарын оңайлату үшін. Тұрғын үй кешені жеке секторда тұрғанына қарамастан емхана, мектеп, балабақша, саябақ бәрі қолжетімді жерде орналасқан. Қазақстан қонақ үйі Көктөбеге канатная дорога бәрі жақын жерде орналасқан. Тұрғын үй кешенінің айналасының бәрі көгал. Ол дегеніміз жаздың күні бәрі жап-жасыл, ауасы таза, терезелерден тауға әрдайым қарап оянасыздар. Құрметті достар, назарларыңызға үлкен рахмет. Homesters.kz арнасына жазылуды, пікірлеріңізді қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал сіздермен болған мен, Димаш Маратов, және де келесі шығарылымда кездескенше.